Ақтөбеде Нұр Отанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасы кеңінен талқылануда. Мекемедегі бастауыш партия ұйымдарында кездесулер өтіп, жоба жұмысшыларға таныстырылды. Олар бағдарлама туралы ой-пікірлерін ортаға салып, ұсыныс-тілектерін айтып жатыр. Жемқорлықпен күресуге үндеген ең үлкен жиын облыс әкімі Архимед Мұхамбетовтің қатысуымен өтті. Оған барлық мемлекеттік мекеме басшылары қатысты. Партия жанындағы саяси кеңес мүшелері жемқорлықпен күресу үшін әр салаға бақылауды күшейту қажеттігін айтады. Әсіресе экономика саласындағы заң бұзушылықтардың алдын алу қажет. Білім беру мен денсаулық сақтау саласында да бармақ басты көзқарасты әрекеттерге жол жоқ. Жаңа бағдарлама кей олқылықтардың орнын толтырып, толыққанды күрес жүргізуге мүмкіндік береді, дейді жиналғандар. Жалпы облыста 420 бастауыш партия ұйымы жұмыс жасап тұр. Нұр Отанның 32 мыңнан аса мүшесі бар. В таких учреждениях, как больница, аурухана сияқты мекемеде жемқорлық деген мүлде болмауы керек. Себебі ол жерде адамның денсаулығы мен өмірі маңызды ғой. Біз мекемеде үгіт-насихат жұмыстарын жиі жүргіземіз. Сырқаттарға қажетті ем жасау біздің міндетіміз екенін айтамыз. Денсаулық сақтау саласына онсыз да мемлекеттен көп қаржы бөлінеді.